Ашығын айту керек, ғылыми жетістік өндірісте кәдеге аспайынша өміршең болмайды. Мәселен, Маңғыстауда түйенің жүні түкке жарамай өртеліп жатыр. Шаруалар мал өнімін өткізуден бұрын оны өндейтін орын таппайды. Ал жылына шамамен 150 мың тоннадай жүн далаға тасталады. Іске жаратудың жол ашылса пайда түсер еді, дейді малшылар. Өңірде 500-ге жуық жеке шаруа қожалығы осыл қара түлігін бағады. Жалпы төл басы 50 мыңнан асады. Әр түйеден 3 келіге дейін жүн алуға болады. Ал облыстағы жалғыз жүн қырқу цехы Маңғыстау ауданында орналасқан. Шағын кешен ішкі сұранысты толық қамтуға қауқарсыз. Осыны ескерген жауапты ведомство арнайы субсидия бөлуді шешіп отыр. Бұдан бөлек атыраулық кәсіпкерлер жүн келісін 300 теңгеден сатып алмақ. Тастаймыз бұны. Осылай жүндерді қабылдайтын жер болса, бізге жақсы болар еді. Біз қазір қолымыз қысқа болып отыр, далаға тастап отырмыз. 174 миллион теңге қаражат бөлуді сұрап отырмыз. Соның ішінде 105 миллион теңгесін сүттік түйе аруана сатып алуға, қалған енді 69 миллион теңгені мына бағдарламамыз бекітілгеннен кейін сұраймыз. Түйенің сүтін, етін, терісін, жүнін субсидиялауға бағытталады.